Саламатсыздар құрмет көрермендер, 70-70 деп 6 сынып математика атамара баспасы. Берілген сандардың пропорция құрымдар делінген. Пропорция құрып көрейік, біріншісі мысалы. 6, 12, 4 және 8 сандарынан. Мына жерде байқасақ. 12-ні 6-ға бөлсек 2, және 8-ді 4-ке бөлсек 2, 2, 1 де сан шығып тұр. Демек 12 bölü 6 tem 8 bölü 4 deyip yazsak boladı. Sonra 12'nin 6 12'nin 6'ya katnası deyin 8'nin 4'ye katnasına deyip yazsak boladı. Şimdi bu yerde proporsiyanın ortanğı şet kümşelerini ağıstırıp tağı bir neçe proporsiya kurğa boladı. Tağı bir iki gün misalga 12 men 4'tün ornını ağıstırıp bersek boladı. Sonda da bizde proporsiya çıkadı. Және 8 мен 6 орнын ауыстырып берсек те болады. Тағы сол сияқты бірнеше пропорция құрсақ болады. 7-8 пропорция құруға болады. Осы сандардан бізге бірақ пропорция құрындар деген біреу, екеуі жеткілікті. Сонымен тағы үшіншісі мысалы. Мына жерде байқасақ 70-ті 7-ге бөлсек бізде 10, 49-ды 10-ға бөлсек 4-тен 9 шықпайды екен. Демек 49 7-ге бөлсек 7, 70-ті 10-ға бөлсек о 7. Демек біз былай жасақ болады. 49 бөлу 7 тең 70 бөлу 10. Және пропорцияның мүшелерінің орнын ауыстырып тағы басқа пропорциялар алсақ болады. Мысалға ортаңғы мүшелерінің орнын ауыстырайық. Мысалға тағы сол сияқты шеткі мүшелерін ауыстырып берсем де болады. Тағы осы сияқты бірнеше пропорциялар алсақ болады бізге, бірақ біреуісін ғана құрсақ жеткілікті. Тыңдағандарыңызға рахмет, сау болыңыздар.